Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтармен таныс болыңыздар. Енді көшедегі қайыршылар мен түнгі көбелектер елдің мазасын алса, қылмыстық жауапқа тартылатын болады. Ақтоғай ауданында дәрігерлер тапшы, білім көрсеткіші төмен және бюджеттің қаражаты дұрыс игеріліп жатқан жоқ. Қарағандылық археологтар Қарқаралы ауданына жасаған экспедициясынан олжалы оралды. Енді көшеде қайыр садақа сұраған қайыршы жолды кесіп, жүйкеге тисе жазаға тартылады. Түнгі көбелектер етекке жармасып, маза бермесе де полиция шақыртуға болады. Елімізде әкімшілікпен қылмыстық кодекске осындай өзгерістер енді. Тәртіп сақшыларының мұндай өзгерістерді енгізуіне садақа жинау қызу криминалды бизнеске айналып бара жатқаны себеп болған. Айтуларынша, жыл басынан бері көшеде қайыр сұрау фактісіне қатысты қылмыстың 17 дерегі тіркелген. Құқық қорғаушылар көбіне мұндай қадамға балаларды ата-аналарының өздері итермелегенін айтады. Бұдан былай қабылданған жаңа заңға сәйкес садақа сұрап, нәпақа тауып жүргендерге айыппұл салынады. Сонымен бірге жыл басынан бастап ата-аналық борышынан бас тартқаны үшін 700-ден астам бала, 700-ден астам ата-ана Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 111-ші бабымен жауапқа тартылған. Саран қаласындағы ауыр жүк тасымалдаушы кәсіпорынның дамуына сұралған қомақты сомадағы несие берілмейтін болды. Өйткені облыс басшылығы ұсынылған бизнес жоспарға сенім білдірген жоқ. Ал Жезқазған, Абай және Шахтинск кәсіпкерлері үдемелі индустриалды-инновациялық даму бағытында қолға алған істері қолдау тапты. Енді олар керекті қаржыны банктерден жеңілдетілген несиелерін алатын болады. Нан, тоқаш және тәтті тағам шығаратын цех басшысы 66,5 миллион теңге сұраған. Өндіріс ошағында бүгінде 27 жұмысшы қызмет атқарады екен. Олар қомақты қаржының 57 миллион теңгесіне жаңадан қосалқы құрал жабдықтар алуға жұмсамақ. Осы арқылы тауар көлемі 50%-ға дейін арттыруға мүмкіндік аламыз дейді. Біз осы салада жүргенімізге 17 жыл болды. Бұл қаражатты бекіту арқылы түсетін пайда мөлшері де көбейетін болады. Қазірдің өзінде бір айда 30 тоннаға дейін тағам шығарамыз. Ал жабдықтарды және жұмысшылар қатарын ұлғайту арқылы салық төлемі де көтеріледі. Сонда мемлекеттік бюджетке тиер тиімділігі де зор. Аймақ басшысы жетекшілердің ұсынған баяндамасын мұқият тыңдай келе, жергілікті Мир Стекла жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен Жезқазған қаласының шыны өндіру кәсіпорнының ұсыныстары да назардан тыс қалдырмады. Оларда қосымша қаражат болса, қадамымыз ширайтын еді деген. Жобаның мақсаты шыны өнімдерінің өндіруін арттыру. Жаңа құрылғылар арқылы қалдықтарды 90%-ға дейін азайтамыз. Қазір бізде Қарағанды облысы, Астана және Павлодар қалаларымен тығыз байланыста қызмет атқарамыз. Ал Саран қаласындағы ауыр жүк тасымалдайтын автокөліктері бар өнеркәсіп басшысының өтініші мақұлданған жоқ. Ерлан Ғалиев 145 миллион теңгені алу арқылы үш жаңа техниканы сатып алмақ жоспары облыс әкімінің көлемінен шықпады. Сіз 145 миллион теңгені жаңа техника үшін сұрап отырсыз, ал бизнесті дамытуға керек соманы көрсетпепсіз. Бұл жерде маған түсініксіз жайт бар, сондықтан толықтай қарастырмай бекіте алмаймын. Осылайша бизнес жобасының ұсынған 7 кәсіпорынның біреуі әзірге бас қосудан бос қайтты. Ал қалғаны екінші дәрежелі банктерден субсидия алып жұмыстарын дамытуға барын салмақ. Дегенмен кәсіпкерлер алған қаражаттың тиімді жұмсалуын қадағалауда қатты болмақ. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізде қаражат пен мүлікті заңдастыру науқаны көңіл толарлықтай жағдайда өтіп жатқан жоқ. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев мәлімдеді. Шенеунік өткен селекторлық жиында құжаттарды рәсімдеу кезінде кеткен қателіктерді талқылап, осыған байланысты бірқатар тапсырмалар жүктеді. Еске сала кетсек, заңдастырудың алғашқы кезеңі осыдан тура 13 жыл бұрын болған еді. Ал 2006-2007 жылдары капиталдан бөлек жылжымайтын мүлікті заңдастыру науқаны өткен. Алқалы жиында қаржы мен жылжымайтын мүлікті заңдастыруға байланысты тиісті шаралар қолға алынсын делінді. 2014 жылдың 30 маусымында президент жаңа заң қабылдаған болатын. Қазақстан Республикасының азаматтары, оралмандар мен Қазақстанда тұруға құқығы бар азаматтарға заңдастыруға байланысты рақымшылық жарияланды. Заңдастыру турасында қабылданған жаңа заң өз күшіне қыркүйектің бір күні енетін болады. Сол уақыттан басталған жұмыстар келесі жылдың аяғына дейін жүреді. Заңға байланысты заңдастыруға ақша, құнды қағаздар мемлекеттік тіркеуге келетін жылжымайтын мүлік республика көлеміндегі ғимараттар, нысандарды жатқызуға болады. Селекторлық жиын барысында сонымен қатар заңның басты қағидалары да қызу талқыланды. Жылжымайтын мүліктерді заңдастыруға заңдастыруды өткізуге байланысты екі данадан өтініш тапсыру керек. Өтініш тапсырғанда жеке куәліктің көшірмесі міндетті түрде болу керек. Және де заңмен қарастырылған өзге де құжаттар керек.
Заңдастыру барысында Аркала мен аудан орталықтарында арнайы комиссия құрылып, олар науқан барысын бақылайтын болады. Бұдан өзге екінші деңгейлі банктердің бар филиалдарында жинақ есептер ашылмақ. Қаржы заңдастыруда ең алдымен салық басқармасына күш түсетін болады. Қазақстан немесе елімізден тыс жерде орналасқан мүлікке төленетін салық 10%-ды құрайды. Төлемдер заңдастыруға өтініш тапсырмай тұрып төлену керек. Маусымның 26 күні болып өткен жиында нақты тапсырмалар жүктелгенмен аймақ әкімінің бірінші орынбасары заңдастыруға дайындықтың тиісті дәрежеде өткізіліп жатпағанын байқады. Какую ответственность будет нести волонтер по приемке документов? Завтра если что-то потеряется, как с гуся вода, как говорится. Легализации подлежит земля? Без подсказок там шепчете. Соңғы 2006 жылғы заңдастыру барысында көлеңкелі айналымнан 840 миллиард теңге шығарылған болатын. Основной целью закона... Заңның басты мақсаты қарапайым азаматтар мен кәсіпкерлерге қол ұшын тигізу болып табылады. Сонымен қатар мүлікті заңдастыру болып табылады. Айта кету керек, заңдастыру науқанының аудан және қалада өтуіне жергілікті атқарушы билік жауапты болмақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жазға Басов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin – морозостойкий, надежный, прочный. Ақтоғай ауданында дәрігерлер тапшы және білім көрсеткіші мүлдем төмен деңгейде. Оның дәлелі соңғы 2 жылда ауданнан бірде-бір оқушы омырауына алтын белгі тақпаған. Сәуір айында басталған сауықтыру орталығының құрылысы да кешеуілдеп жатқан көрінеді. Оқшау жатқан елді мекеннің жайын білмек болған облыс шенділеріне шашетектен болған мәселелер жіпке тізілгенде етіп берді. Ақтоғай ауданында соңғы жылдары тіпте бірде-бір жаңа ғимарат бой көтермеген көрінеді. Ал ағымдағы жылы басталған сауықтыру орталығының құрылысы қараша айында толықтай аяқталу қажет болса, оларда біршама уақытта өткізіп алған сияқты. Екі қабатты ғимаратты толықтай тұрғызуға республикалық бюджеттен 260 миллион теңге бөлініпті. Дегенмен мамандар 160 орынға арналған спорт кешенінің құрылысын уақытында аяқтаймыз деген алға тартуда. Жұмыс кесте бойынша жүруде. Барлық жабдықтарды Қарағандыдан алып отырмыз. Әрине біраз уақыт өтіп кетті. Біз жұмысты тездетіп, 90 айында келісім бойынша тапсыратын боламыз. Ағымдағы жылдың 1-ші 90-ында елді мекенде жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 120 адам мен 4 мүгедек жан еңбекке тартылып, 25 тұрғынға материалдық көмек көрсетілген. Дегенмен білім саласы көңіл қуантпайды. Жалпы ауданда 25 мектеп болса, тек оның 9 ғана интернетке қосылған. Білім сапасы да ойдағыдай емес. Мұғалімдер биылғы жылдың өзінде жаз айында 90 мұғалім жас мектептен өтті. Сонымен қатар Қарағанды қаласының 7-ші мектеп интернатымен тәжірибе алмасу мақсатында қазір тығыз жұмыстар жасап отырмыз. Дегенмен біздің ауданның балаларының ұлттық бірыңғай тестте төмен көрсеткіштерге көрсетілуінің бір себебі аудан орталығындағы тест орталығының жоғы деп ойлаймын. Өңірдегі 13 гектар аумақты қамтитын Жаманқұл Шайдаров атындағы демалыс саябағының да жағдайы мәз емес. Сонымен қатар денсаулық сақтау саласында да кемшіліктер баршылық. Атап айтсақ, педиатр, физиатр, терапевт мамандарымен қатар емханаларда флюорография және маммограф аппараттары тапшы.
аудандық ауруханада қазір маман кадрлар жетіспейді. Өйткені әлеуметтік жағдай үй, квартира толық шешілмеген. Қазіргі мамандарға қажетті благоустроенный үйлер Ақтығойдың селосында аз, сондықтан мамандар тұрақтап тұрмайды. Биылғы жылы 250 орындық аудандық мәдениет республикалық бюджеттен 53 миллион теңге бөлініп, күрделі жөндеу жүргізіліпті. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова Ақтоғай аймағында туристік кластер дамытуға аса мән беруді аудан басшылығына жүктеді. Сонымен қатар сапалы жұмыс атқаруды тапсырды. Өздеріңіз білесіздер, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев экономиканы дамытуға, оның ішінде әлеуметтік жағдайды, халықтың әлеуметтік жағдайын одан әрі дамытуға ерекше көңіл бөледі. Сондықтан Ақтоғай ауданын бүгін аралап шықтық. Көптеген жұмыстар жасалып жатыр, көптеген жұмыстар басталған, бірақ айтып кеткендей кемшіліктер де аз емес. Келешекте Тоқыраун өзенінің жағасында 150 үйлік шағын ауыл бой көтермек. Өйткені өлкедегі баспаналардың басым көпшілігінің тозығы жетіп құлағалы тұр. Білім сапасы да артып, аурухана мәселесі де алдағы уақытта шешімін табады деп сендірді аудан басшылары. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жол сақшылары автобустарды тексеруге кірісті. Жолаушылар тасымалындағы көліктерге қатысты келеңсіздіктердің алдын алу шарасы тамыздың 5-нен 7-сіне дейін жүрмек. Сонымен қатар учаскелік полиция қызметкерлері де қоғамдық көліктегі жүргізушілердің тәртібін қадағалап, құқық бұзғандарға арнайы шаралар қолданылатын болады. Жылда ұйымдастыратын рейд барысында қоғамдық көлік жүргізушілерінің көптеген құқық бұзушылықтары анықталды. Арнайы шаралар қолданылып, айыппұлдар салынатыны тағы бар. Тәртіп сақшыларының айтуынша, автобус жүргізушілерінің көбі жол ережесін сақтамайды. Тіпті көлік жүргізу куәлігінсіз жолға шығатындар да табылады дейді. Аталған тексеру шарасына 150-ден астам полиция қызметкерлері жұмылдырылыпты. Тағы да айтарымыз, участковый полициялар бізде қазір әр автобусға отырып, соңғы аялдамада дейін бүкіл жүргізушінің қандай жол да қандай тәртіп бұзды, жол соны барлығын тіркейді. Автобустарға рейд жасау кезінде бірнеше жүргізушінің жүк және адамдарды тасымалдауға арналған куәлігінің жоқтығы анықталды. Біреу ондай құжаттың бар екенін білмесе, екіншісі әкімдіктен рұқсат ала алмай жатқанын айтып ақталды. Солардың қатарында 01-ші маршруттың жүргізушісі Алмас Ақтамберлин де бар. Оның жолаушылар тасымалына арнайы рұқсаты жоқ екен. Жол сақшылары оны желіден шығарып, айыппұл салды. Рұқсатым жоқ, транспорт и багажа, ондайды білген жоқпын, қағазды. Енді ертеңнен басып қолға алам, акиматтан енді сұрастырамыз енді ол қағазды. 4 күнге созылған рейс шарасының соңында қорытынды шығарылып, анықталған заң бұзушылықтар бойынша сараптама жасалмақ. Жол сақшылары енді түнгі уақытта тексеріске шығып, рөлге мас күйінде отырғандарды анықтауға белшесе кіріспек. Талғат Қалиұлы, Нұрсұлтан Исаев, Бахтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық археологтар Қарқаралы ауданына жасаған экспедициясынан олжалы оралды. Олар Тұмар ауылдық округінен темір дәуіріне жататын бұйымдар мен әшекейлерді тапқан. Археологтар әсіресе өңірдегі айыртас, есте қорымдарын қатты зерттеп, солардың ішіндегі ең бастысы деп археологтар табылған органикалық заттарды атап отыр. Өңірдегі бес қорған зерттеліп, нәтижесінде әртүрлі 10 моншақ, сонымен бірге қоладан жасалған айна, 2 алтын әшеке, органикалық заттар табылған. Ал арқанның үзігі, мата қорамсақтың қалдығы бұрынғы қазба жұмыстарында кездеспеген көрінеді. Таңғалдырып отырғаны, бұл көптеген қазба жұмыстарында кездеспейтін себебі бұл органикалық заттардың сақталуы. Арқанның үзігі, сонымен қатар тері бұйым болу керек, сол нәрсенің қалдығы. Енді бұл жұмыстарда әлі де болса біз ғылыми айналымға енгізіп зерттей қойған жоқпыз. Егер зерттеліп жатқан жағдайда бұл біздің тарихымызға мол ақпарат береді деген үміттеміз. Археолог мамандар айыртас қорымында табылған әшекейлер, қола айнаның сынықтары, моншақтар әйел адамға тиесілі дейді. Естек қорымынан табылған жебе мен арқаның қалдықтарына қарап, ер адамның қабірін анықталық дейді. Ашқұмыраны ернеуі сынығы, қола айнаның сынықтары, соның қатарында моншақтардың сынықтары жаңағы айтылып отырған Тұмар ауылдық округіне қарасты естек қорымдарынан табылған болатын. Ал мына қола жебе мен алтын әшекей бұйымдар, соның қатар басқа органикалық заттар айыртас қорымынан табылды.
Тумар ауылында қорымдар келер жылдарда толығырақ зерттеліп, археологтар тағы да көптеген жәдігерлерді табатындарына сенімді. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші қараған телернасы. Қаламыздағы көше жолдарының басым бөлігіне күрделі жөндеу жүргізілуде. Көлік жолдарының сапалы болуына мемлекеттік бюджеттен миллиондаған қаржыда бөлінген болатын. Саны көп, сапасыз фирмалардың жолына тосқауыл болумен қатар қаржының қалай игеріліп жатқандығын анықтау мақсатында қалалық мәслихат депутаттары ондаған көшелерге тексеріс шеру жүргізді. Қарағанды қаласының 2011-2015 жылдарға арналған автокөлік жолдарын жөндеу бағдарламасына сәйкес ұзындығы 147 шақырымды құрайтын автожолды жөндеу жоспарланыпты. 2011 жылы 940 миллион теңге сомаға ұзақтығы 18 шақырымды құрайтын 6 қала жолына орташа жөндеу жүргізіліпті. Соңғы 2 жылдыңда көрсеткіші нәтиже беріп отыр. Әрбір көше жолдарындағы жөндеу жұмыстарының қарқынымен танысқан мәслихат депутаттары сапа жағына қатты мән беруді ескертті. Осы менің таным бар. Бюджеттен қаншама қаржы бөлініп жолдарымыз жөнделуде. Алайда сапа жағына да мән беру керек қой. Мысалға жол бойындағы ағынды суға арналған арнайы тетік болуға жет. Нағы жолдарды құртуға да басты себеп су. Біреу үшін емес, өзіміз үшін істелініп жатқан шаруаларға ешқашан астыртын қарауға болмайды. Қала бойынша автомобиль жолдарының ұзындығы 973 шақырымды құраса, Кривогуза, Бадина, Шетсік көшелеріндегі жөндеу жұмыстары жалпы аумақтың шағын бір бөлігі ғана. Кривогуза көшесі бойындағы жөнделіп жатқан жолдың сапалылығына күмән жоқ. Талапқа сай жер бетінен биіктігінде ескеріп отырмыз. Әрине, жүргіншілердің жолын уақытша жабуға тура келеді. Түсінік танытса, шамалы уақыт ішінде барлық істі аяқтаймыз. Жөнделген жолдардың санынан гөрі сапасының бүгінгі жағдай әргетсе 1-2 жылдан аспай отыр. Қала арқылы өтетін 25 өтпе магистралды жол болса, оған қоса 4 көпір тағы бар. Сифулин көшесі қиылысындағы маңызды көпірлердің біріне толықтай жөндеу жүргізіп отырған Матан жауапкершілік шектеулі серіктестік мамандары. Олардың айтуынша, биылғы жылы жөндеу жұмыстарында озық технологияның арқасында жол жиектеріне геоқаптамалар төселіп жатыр. Тек қана жаңа технологиялар бұл жерде қолданылып жатыр. Мынау бетонның бетін штукатуркалаған тұрған консольдердің барлығы арматурасы шығып жаман болып кеткен. Қазір соны германский басып деген фирманың материалдарымен жөндеп жатырмыз. Одан кейін мына тұрған насыптың беті георешеткамен қапталады. Бұл да әлі Қарағандыда қолданған нәрсе емес. Автомобиль жолдарын сапалы күтіп ұстауды қамтамасыз ету мақсатында 2007 жылы тұңғыш рет бақылау сызбасына инженер қызметі, яғни техникалық қадағалау жүргізетін ұйым енгізілген болатын. Алайда техникалық қадағалау мамандарының біреуде алаңда табылмағанын Қабдығали Оспанов қатаң сынға алды. Тіпті жөнделген жолдардың ішінде мәслихат депутаттарының сынына ұшырағандар да кездесті. Вы должны вот там вот эту часть срезать, вот вообще по идее должны были срезать. А сама, слушай, где это, слушай, у вас технический надзор? Технадзор. Кто? Почему нет никого, слушай? Азамат, брак это все. У вас два слоя? Да, здесь два слоя. Это первый слой, да? Да. А что здесь так совсем? Первый. Он уже разрушается от машин. Вы что делаете? Ямки должен выровнять вначале, а потом уже непосредственно до углоид. Нижний слой, потом верхний слой. Нет, у тебя два слоя, в любом случае два слоя. Да как? Ну как там, да, дорога вот так вот, ну что, прыг-прыг-прыг-прыг. Депутаттардың ішінде шебер құрылысшылар мен шаруашылыққа бекем мамандар бар. Олардың айтуынша, жол жиектеріне су ағары жасап қою, жол сапасын арттырумен қатар сақталу мерзімін ұзартпақ. Давайте первым делом посмотрим, где у нас были промлиниевые колодцы, где у нас были промлиниевые коллектора. И с ремонтом дорог обязательно, чтобы это было восстановлено. Тексеріске шыққан депутаттардың басты мақсаты бюджеттен бөлінген қаржының ұстағанның қолында кетпеуін қадағалау. Сонымен қатар Гоголь көшесі мен Бейбітшілік даңғылында орын алған олқылықтардың қайталанбауын бақылауға алу. Вот там, с правой стороны, прямо на перекрестке, вот эта ливневка не работает, она потом шурует вся аж туда, до поликлиники. Көшелерге жүріп жатқан жөндеу барысында туындаған сұрақтарды қалалық мәслихат депутаттары 39-шы сессияда талқылайтын болады. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Бахтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Бүгін Астана уақытымен 23:30-да қарағандылық Шахтер Хорватияның Сплит қаласында жергілікті Хайдук командасымен қарымта кездесуін өткізеді. Хорватияда өтетін ойында жерлестеріне қолдау көрсету үшін кеншілер командасының жанкүйерлері автокөліктер шеруін ұйымдастырды. Қарағандыда Хайдукпен өткен ойында Кумыковтың шәкірттері 4-2 есебімен жеңіске жеткен еді. Енді Еуролига додаларының плей-офф сынына бір табан жақындаған командасына жерлестері тілеулес болып жатыр. Өз командасының жеңіске жететіндігіне сенімді қала тұрғындары Шахтер алға деп ұрандап клубтың туын желбіретті. Осы Қарағанды Шахтер командасына осында өзіміздің кішкене де болса септігімізді, көмегімізді тигізейік деп осындай шеруге шықтық.
екі ойынның нәтижесінде біздің Шахтер командасы келесі турға жолдама алады деп сенімдіміз. Бірінші қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған арнайы жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.